Әскери борыш абыройлы міндет, отан қорғаушы. Қандай қасиетті де құдіретті сөз. Әскер қатарында қызмет етіп, отан алдындағы барысын өтеуге әрбір азамат міндетті. Себебі туған жерді, елді атамекенді қорғау қасиетті борыш. Бұл дегеніміз батырлық пен табандылық. Отан сүйгіштік пен отанға шексіз қызмет етудің нышаны. Қай дәуірде болсын, отан қорғау әрбір Қазақстан азаматының қасиетті борышы болып келген. Өзін ер азаматпын деп санайтын, кеудесінде ар намысы, бойында жігері, жүрегінде оты бар әрбір жан үшін ең басты парыз, ең басты адами міндет осы. Себебі отан әр қайсымызға ортақ құндылық. Халқымыздың қаһарманы Бауыржан Момышұлы отан үшін отқа түс күймейсің деген өшпес өсиет қалдырды. Бұл өсиет әр сарбаздың көкейге түйетін қағидасына айналуы тиіс. Елімізде бейбітшілік пен тұрақтылықтың орнауы, көк аспанымыздың жарқырауы да сарбаздар мен әскери адамдарға тікелей байланысты. Қазақта ер ел үшін туады, ел үшін өледі деген жақсы сөз бар. Бір әулеттің ғана емес, халықтың ұлы болу кез келген ер азаматтың арманы. Әсілінде отан алдындағы борышын өтеп, әскер қатарына қосылу нағыз азаматтықтың белгісі, қайсарлықтың көрінісі емес пе? Мұны жүрегі қазақ деп соққан әрбір жастың түсінері анық. Отан алдындағы борышын өтеуге келген сарбаздар қатал тәртіппен мызғымас тыныштықтың бақылаушылары 66-55 әскери бөлімі. Мұндағы әрбір азаматтың басты мақсаты елге, жерге адал қызмет ету. Отан алдында берген серттен таймау және сарбаздарды осы жолда отан сүйгіштікке, адалдыққа тәрбиелеу. Таңмен таласа оянатын сарбаздар күні-түні жаттығу жұмыстарын жасап, салауатты өмір салтын ұстанады. Теориялық алған білімдерін оқып санаға түйіп қана қоймай, оны практикалық сабақта пысықтайды. Автомат шашу, жылдамдыққа жұмыс істеу, сап түзеп жүру, қаланың тыныштығын сақтау ұлттық ұланның ең басты мақсат міндеті. Болашақ жер қорғар азаматта, елбасына күн туғанда алдыңғы шептен табылатын батырлар да әскери бөлімнен тәрбие алып бой түзегендер. Әлпей Селесов 66-55 әскери бөлімінің 3-ші жедел мақсаттағы батальоны, 6-ші жедел мақсаттағы ротасының взвод сержанты. 27 жастағы Әлпей сарбаздарға отан алдындағы борышын адал атқаруға тәрбиелеп, осы жолда талмай еңбек етіп жатыр. Әскери өмірдің қызығы мен қиындығы қатар жүретінін айтқан ол, бала кезден осы сала қызметкері болуды армандағанын, мақсат еткенін айтады. Әрине, бала кезден армандадым. Мен мектеп кезінде 10 сыныптан бастап әскерге деген қызығушылық менде басталды. Және де ол 11 сыныпты бітірген соң мен жоғары әскери институтқа оқуға тапсырдым. Және де ол оқуға түсе алмай қалдым белгілі бір себептермен. Сосын әскерге шақырылдым 2014 жылы. Сол әскерге шақырылған соң осында әскери қызметші болып қалдым. Мұнда қызмет атқару үшін де үлкен қажыр қайрат керек. Себебі сарбаздармен психологиялық, физикалық дағдыда жұмыс істеуде шыдамдылық пен кәсібилікті талап етеді. 66-55 әскери бөлімінде 7 жылдан бері қызмет етіп жүрген Әлпейіс осы уақыт аралығында көптеген тәжірибе жинағанын айтады. Ол өзінің қызметтік жолымен таныстырды. Қызметім 2015 жылы желтоқсан айында басталды. Бірінші атқыша ротасында бақылаушы маманына тағайындалдым. Содан соң 2017 жылы 2-ші жедел мақсаттағы ротасына бөлімше командир болып тағайындалдым. Және 2022 жылы 6-ші жедел мақсаттағы ротасына взвод сержант болып тағайындалдым. Және аға сержант шенін алдым. Бала кезінен спортқа жақын болып өскен Әлпейіс қазірде бұдан қол үзген жоқ. Ол сарбаздарға да үнемі оны айтып отырады. Өз білгенін басқаға үйретіп, жинаған тәжірибесімен де бөліседі. Көптеген спорт түрлерімен айналысып, шынықсаң шымыр боларсың деген сөзді басты ұранын алған ол, қазірде қоян қолтық спортынан сайыстарға қатысып, қарсыластарын жер қаптырып жүр. Қарсылас спортшыға бір балл беріледі. Түсінер ғой да? Яғни мына залда мүмкіндігі барша шығып қалу керек, айналып кету керек болғансыздар да, мына жаққа айналып кету керек. Түсінер ғой да? Қазір қоян қолтық спорт түрімен айналысамын. Қоян қолтық спорт түрінің бөлім біріншілігінде және батыс өңірлік қолбасшылығының іріктеу жарыстарында белгілі бір орындардың жүлдегері болдым. Және де самбо күресінен айналысамын, және еркін күреспен айналысамын.
Кез келген іске қызығушылық бала кезден бастау алады. Балалықпен таңдаған спорт түрі, немесе басқа да салалар өсе келе, мүдірмей, қателеспей дұрыс жасалған таңдауға айналады. Себебі бала арман еш қашан адастырған емес. Белсенді түрде спортпен айналысатын әлпейіс спортқа қызығушылықтың бала кезінен болуының да өзіндік себебі бар екенін айтады. Оған қызығушылық мен жастайымнан спортқа қатысам. Және де мен әкем жаттықтырушы болды, мен ағам жаттықтырушы. Сол жастайымнан қызығам, жастайымнан еркін күрес спорт түрінен айналыстым, біраз жетістіктерге жеттім. Солай. Ал қазір қоян қолтық курсынан жарысқа шығамын. Кез келген істің өз берер несебесі бар демекші, әлпейістің де қанжығасына байлаған жүлделері аз емес. Қоян қолтық спорт түрінен сайыстарға қатысып жүрген сержант осы уақытқа дейін топ жарып, көптеген жетістіктерге жеткен. Енді бұл жарыс тек әскери қызметшілердің арасында болады. Бірінші жаңада бөлім біріншілігінде болады іріктеу жарысы. Сосын батыс өңірлік қолбасшылығында іріктеу жарысы болады. Сосын жаңағыдай бүкіл Қазақстан бойынша ұлттық ұланның әскери қызметшілердің арасындағы қоян қолтық курсынан жарыс болады. Сіз осы ұлттық ұлан Қазақстан бойынша біріншілікке шықтыңыз ба? Ол біріншілікке шыққан жоқ, мен батыс өңірлік қолбасшылығына шықтым тек. Бірінші орын, екінші орын, сондай жүлдегер орындарды алдым. Қай спорт түріне болсын, қайтпас қайсарлық пен мінез керек. Сонда ғана үлкен жетістікке жетуге болады. Бұл біздің ойымыз. Ал осы спорттың қас шебері кейіпкеріміз не айтады? Көбіне дайындалу керек, физически мықты болу керек. Әрине енді әр спорттың өзінің несі бар, тәрбиесі бар. Жылдам болу керек. Техника дейді жаңағы, техника болу керек. Жақында өткен қоян қолтық курсында мерзімдік әскери қызметшілер, яғни сарбаздар қатысты. Оларға толығымен мүмкіндік бар. Спортпен шұғылдануға және спорттық жарыстарға шығуға толық мүмкіндік бар және шығады олар. Уақыты келіп жасы толғанда отан алдындағы парызын өтеп, әскери борышын атқару кез келген азаматтың міндеті. Сержант Әлпейіс Ілесов бой түзіп келе жатқан азаматтар мен әскери өмірге келіп, оны сезінгісі келетін жастарға өз ақыл кеңесін айтты. Енді жастарға айтатын отан алдына борышын өтеу әрбір азаматқа парыз ғой. Яғни әскерге келу үшін шыдамдылық керек, төзімділік керек, тазалық керек. Мына әскерде бәрін үйретеді. Не дегенмен де дайын болып келу керек сонда да. Спортқа бейім болу керек.
Ақтөбе қаласындағы 66-55 әскери бөлімінде өз борышын өтеп жүрген азаматтар, Қазақстанның түкпір-түкпіріне жиналған сарбаздар. Барлығы тату-тәтті, бір үйдің баласындай. Аздаған уақытта бір-біріне бауыр басып үлгерген сарбаздар, қатарластары мен құрдастарын әскер қатарына шақырып, ыстық лебіздерін де білдірді. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласы 66-55 әскери бөлімінде өзімнің отан алдындағы әскери борышымды өтеп жатырмын. Халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Отан қорғайтын азаматтарымыз бие болсын және аман болсын. Орал қаласынан Ақтөбе қаласына 66-55 әскери бөліміне отандық борышымды өтеп жатырмын. Еліміз әрдайым бейбіт болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Ешқашан да митинг болмасын. Қазақ халқын сабырлыққа шақырам. Достыққа, татулыққа шақырам. Жас буындарға айтарым, әскерге келіңіздер, отан алдындағы борышын әрбір ер азамат өтеуге міндетті. Ауырмаңыздар, сау болыңыздар. Әскери бөлімде ұзақ уақыт қызмет атқарып, өз ісінің маманы, кәсіби шеберіне айналған Ертуған Әубәкір ыстық лебізін білдірді. Баршаларыңыздың дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елін, қазақ жерін қорғайтын ер азаматтар саны көп болсын. Әскер қатарында қызмет етіп, отан алдындағы парызды өтеуге әрбір азамат міндетті. Себебі туған жерді, елді, атамекенді қорғау қасиетті борыш. Әрбір ер азамат әскерге баруды, абыройлы міндет ретінде сезіне отырып, ел алдында берген антты орындайтын үлкен асу баспалдағы тұрғанын естен шығармауы тиіс. Бабаларымыздың қызғыштай қорып, бізге жеткізген ұлттық құндылықтары мен кең байтақ өлкені қорғау жастардың, ер азаматтардың қолында. Ұрпақтан ұрпаққа ғасырлар бойы жалғасып келе жатқан аманат, отанды қорғау жолында бес аспап жауынгер болып қызмет ету бүгінгі күннің басты талаптарының бірі. Мұны әрбір жас жете біліп, санасына сіңіріп өссе, бейбітшіліктің ақ туын желбіреткен азат мемлекетіміздің болашағы жарқын болар хақ.